Nömeri 9-cı dərs. Faydalanışı men anıqtalatın funksiyalar. Taqırıptın negizgi suraqtarı josparı. 1-ci. Faydalanışılıq funksiya tüsünügü. 2-ci. Faydalanışılıq funksiyanı quru. Faydalanışılıq funksiya tüsünügü. Faydalanışılıq funksiyaları saqtalındı proceduraga öte ıksas. Sondayaq olarga parametrelerdi beruge boladı jäne olar kibir ареketterdi orındaydı. Bırak olardın saktalımdı procedurada negizgi ayırmaşılığı, olar kanday da bir netice şağıradı, kaytaradı. Sonmen qatar olar tek kırstırılgen funksiyalarga uksas, select operatoru kumegimin gana şağırıladı. Barlıq paydalanışılıq funksiyalar ek türge bölünedi. Birinci, skalarlıq funksiyalar, sandı nemese mätindi, yani bir nemese mänderdi kaytaratın funksiyalar. Ekinci, кестелік функциялар. Нәтижені кесте ретінде шығаратын функциялар. Пайдаланушылық функцияны құру. Жаңа пайдаланушылық функцияны құру үшін create function командасы қолданылады. Оның синтаксисі мына төменгі жерде келтірілген. Create function қызмет сөзі, одан кейін функция аты жазылады, одан кейін параметр және олардың типтері көрсетіледі. Ну, параметр 1, параметр 2 және сәйкесінше олардың типі, сосын мәні көрсетіледі. Одан кейін returns қызмет сөзінен кейін қайтарылатын тип түрі көрсетіледі. Бұл не скалярлық шама тип, немесе table кестелік. Одан кейін на return қызмет сөзінен кейін мына жерде SQL командалар жиынтығын көрсетуге болады. Скалярлық функцияларда returns қызметтік сөзінен кейін скалярлық функция қайтаратын нәтиженің деректер типі қайтарылады. Немесе кестелік функцияларда table қызметі сөзі орналасады. Return қызмет сөзінен кейін функцияның өзімен SQL командасы қойылады. Return қызмет сөзінен кейін begin және end сөздер арасында орналасқан бірнеше командалар болуы мүмкін. Бұл жағдайда return қызмет сөзі қойылмайды. Параметрдің деректер типі ол пайдаланылатын өрнектің деректер типіне сәйкес келуі керек. Егер бірнеше SQL командасы және begin және end пайдаланылса, онда return функция нәтижесі командасы end алдында орнатылуы керек. Енді мысалды қарастырайық. Мұнда скалярлық пайдаланушы функциясы үшін мысал. 3 санның ортасын есептеуге арналған функция. Оның жазылу үлгісі мына жерде келтірілген. Алдымен create function қызмет сөзі, одан кейін функцияның аты, ортасы функцияның аты болып келеді. Одан кейін жақшаның ішінде кіріс параметрлері көрсетілген. X1, X2, X3 және олардың типтері барлығы integer, яғни бүтін сандар. Returns қызмет сөзінен кейін шығыс параметрі, яғни шығыс параметрі real, типі real, яғни нақты сан, бөлшек сан. Одан кейін на begin end арасында SQL командалары орналасқан. Declare командасы бөлшек сандарды реал деректер типі. Сақтауға арналған res айнымалысын құрайды. Одан келесі жолда declare сөзін кейінгі келесі жолда. Осы шығыс параметрін есептейтін формула жазылған. Яғни x1, x2, x3 санының қосынысын 3-ке бөліп res шығыс параметріне меншіктейміз. Одан кейін return қызмет сөзінен кейін қайтарылатын мән res көрсетілген. Жоғарыда көрсетілген пайдаланушылық функция бірнеше SQL командаларының көмегімен іске асырылады. Бірақ ол бір функцияның көмегімен келесі түрде асыруға болады. Келесі түрде жүзеге асыруға болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Create function қызмет сөзі, одан кейін ортасы функция аты,
Одан кейін кіріс параметрлері көрсетілген x1, x2, x3 типтері интежі. Одан кейін returns қызмет сөзінен кейін шығыс параметрінің типі, яғни real көрсетілген. Одан кейін мына жерде select командасы арқылы шығыс параметрінің мәнін есептеу көрсетілген. Return командасы осыны есептеу нәтижесін экранға шығарады. Мысал ретінде біз мына 3 санды алайық. 6, 3 және 3. Осының ортасын есептеу үшін біз select одан кейін функция аты ортасы және жақшаның ішінде осы кіріс параметрлерін береміз. 6, 3, 3. Нәтижесінде экранға осының орта мәні, яғни 4 шығады. Келесі мысал, кестелік пайдаланушылық функция үшін мысал. Ол үшін студенттер кестесінен тегі аты, әкесінің аты, туылған мерзімі өрістері және туылған мерзімі мен ағымдағы мерзім арасында айырма арқылы есептелетін жыл мезгілі түріндегі жас шамасы бағаны шығарылады. Оның жазылу үлгісі мына жерде келтірілген great function қызмет сөзі, одан кейін жас шамасы бұл функцияның аты, одан кейін кіріс параметрі core date, оның типі data date. Одан кейін returns қызмет сөзінен кейін шығыс параметрінің түрі, яғни table, яғни біз кестелік пайдаланушылық нәтижесінде кестені аламыз жазылған. Одан кейін return, яғни шығаратын мән select командасының көмегімен жақшаның ішінде көрсетілген. Яғни шығарылатын өрістер тегі, аты, әкесінің аты, толған мерзімі және жас шамасын есептейтін өрнек көрсетілген. Ол жас шамасын div функциясы арқылы есептелінеді. Бұл функциясының нәтижесін көру үшін функцияны келесі түрде шақырылады. Select жас шамасы, яғни функцияның аты, жақшаның ішінде апострофтың ішінде мерзім көрсетілген. 11.03.2017. Нәтижесінде біз 2017 жылғы 3-ші қазаны бойынша өздерінің жас шамасы мен тегі, аты, әкесінің аты, толған мерзімі және жас шамасы көрсетілген кесте аламыз. Пайдаланушылық функцияны өшіру. Пайдаланушылық функцияны өшіру үшін drop function командасы қолданылады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Drop function қызмет сөзі және функцияның аты. Қорыта келе, бұл дәрісте пайдаланушылық функция түсінігі және олардың түрлері туралы айтылды және пайдаланушылық функцияны құратын және өшіретін команда туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.